Hey, барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге бүгін мен, Фенди. Бүгін, достар, біздер Black Russia ойнайтын боламыз. Арнада көп видео шықпай кеткен болатын. Бүгін, достар, Black Russia'да Хэллоуин обновасы болған. Соны көретін боламыз. Ал бірінші, достар, біздер Black Pass'ты көрейік. Black Pass'қа не қосқан екен? Так, біздерде мынандай сумка қосқан, бір союзный бір сумка қосқан, и потом мынандай Матео, Метео, короче, сондай 1959 бір деген бір машина қосқан екен. Ол қандай машина өзі? Бір түсініксіз машина. И потом кепка блогера дейді. Мынандай кепка қосқан. Не мынау, камерамен кепка қосқан, короче. И потом бір рюкзак қосқан, мынандай скелеттердің бастарымен, сіздерге көрінсе. И блогер деген тағы бір скин қосқан. Тағы кейс, и потом чарок, чарок, чарок бір машина қосқан, короче, 1993 жылғы бір джип қосқан ғой, короче. И тағы да біздерде мынандай Марк Опытный деген скин и бомжный кейс. И ема, крыланы қараңдар, достар. Крила дьяволаны қосқан. И мынандай бір лев деген скин и стандартный кейс, әрине. И мынандай біздерде SLS 65 деген машинаны қосқан, Мерседес осындай. И осындай тағы бір машина қосқан. Енді так, біздерде бір не қосатын еді әйтеуір. Ивент деді, блин. Қаяқта ол? Қазір, достар, көрейік. Так, так, так. Ой. Қаяқта, достар? Так, короче, сондай бір бәле. Так, мынаны алып ала салайын. И потом міне осы мен, так. Ал, достар, енді біздерде не қосқан болатын? Кәдімгі Хэллоуиннің жері ол біздерде мына міне меткасымен тұр уже. Ал енді сояққа баратын боламыз. Так. Біздерде енді машина жоқ. Қалтада 4 миллион бар. Бірақ біздерде машина жоқ. Сол үшін скутермен баратын боламыз, достар. Скутерді алып алып. Так. Еркет. Скутермен баратын боламыз. Ал кеттік, достар. Достар, біздер хэллоуинский жерге келген болатынбыз. Бір жыл алдын осы жерде өткен Хэллоуин, ал алдыңғы жылы біздерде Карякино жақта болған. Ал енді ішіне барайық, міне, достар. Міне, достар, адамның бәрі мына жақта екен. Мәсе, адамдар жоқ, мына жақта екен ғой бүкілі. Так, охотник на нечисть подойти на дейді. Так, Фредди исчез, только мистический ужасный секрет. Бір бәле, бір бәле дейді. Өткізе салайықшы мынаны. Оқыған шығарсыңдар оны, достар. Так, мына жерде Хэллоуин өзінің несі, мультигі осындай, типа кішігірім андай несі ғой. Машинамен мына жаңа зданияға баратыр екі мужик. Міне, осы екен ғой, екеуі блогер. Басында кепкасында ана камерасы тұр ғой. Так, кірейін деп жатыр, міне. Мына жерде звук бар, негізі звугын қоспадым, достар. Мынау түсіріп жатыр, мынау бүйтіп сөйлеп жатыр, короче. Блогерлар ғой ана екеуі. Бір неге заброшкаға келген. Так, бірдеңке, бірдеңке, бірдеңке дейді. Ал, достар, кеттік. Заброшканы аралайтын боламыз. Біздермен бірге хабарда болыңыздар деп жатыр ғой примерно, короче. Өліп қалмасақ, видео түсіреміз деп жатыр ғой. Солай, короче. Так, міне, достар, Гарик, поднимись для фона, как я. Окей, так, біздер қаяққа барамыз, достар? Мына жерді көреміз. Тут все такое деревня дейді. Ә, достар. Гарик, как в фильмах про домах с привидением дейді. Енді екіншісі, мына жақта не болды? Так, какой-то көп кітаптар. Так, интересно, как а вот мне ролик почему то бірдеңке, бірдеңке, бірдеңке дейді. Так, енді не істейміз? Опа. Қараңғы түнек болды. Так, мына екеуі не бәле, бірдей ма? А, жоқ. Гарик, Ростик дейді ғой, короче. Бірдеңке, бірдеңке дейді. Ага. И потом не дейді, исследовал второй этаж дейді ғой. Не істейміз мынаны? Жаман жай жүреді екен мынау. Ты в подвал, иди сюда, я здесь дейді. Так, достар, мына жерде Гарик емес, басқа біреу сөйлеп тұр. Ана жерде не көрсетіп тұр? А, Ростик емес. Ростик, это ты не смешно, брат, дейді. Көрдіңдер ма, достар? Уже қорқынышты болып жатыр. Так, айна. О, жынды, мынау айнаға барады ғой. Айнаға қарауға болмайды ғой, достар, сынған айнаға. Блин, это просто дейді. Ебай, достар, есік жабылып қалды. А, это тут происходит дейді. Так, хопа. Ашып алдық, достар, есікті. И потом мына жақта не бар екен? Мына жақты көрейік. Так. Бірдеңке, бірдеңке жазулар тұр мына жерде әйтеуір. Жазу ма, не мынау? Ух ты, не мынау, достар? Қап-қара. Здесь что-то есть дейді. Не мынау, дух па, не бәле? Так, достар, кән көрейікші. Так. Ебай, достар, тағы да есік жабылып қалды. Oh my God. Есік жабылып қалды. Так, мына жаққа барайық. Мына жақта тағы не бар екен өзі? О, мына жақтан ақ шығып кетуге болады екен ғой. Так, мына жақта есік жоқ па? Уф. Тағы айна, достар. Айнада біздерде уже бір бәле тұр. Жоқ болып кетті, достар. Міне, мына жерде тағы жүр бірдеңке. Е, ма, не істеді мынау? Ішімізге кіріп кетті ма? Ұрды ма, не істеді өзі? Так, мына жақты көрейік. Ха, бірдеңке, бірдеңке дейді. Мына жақты қараңдар, достар. Мынау примерно подвал ғой. Подвал, иди в подвал сюда, я здесь, я жду дейді. Барайықшы, кәне, достар. Опа. Так, кән, кім бар подвалда өзі? Қаяқтасың? Не болып жатыр өзі, достар? Қайға барамыз? Так, подвалдан шығайықшы. Так. Ух ты, мынау примерно екінші этажға барамыз ғой, ә? Так, қаяқта белгілеп тұр? Кеттік ал, достар, келесі этажға. Так, мына жақта не бар екен енді? Бұрышта не бар өзі? Не болды? Ух ты, бір бәле келіп жатыр бізге. Жатып қалдым мен. Ростик, ай дейді. Так. Не болып жатыр өзі, достар? Мына жақта ұйықтап қалдым мен. Достар, ұйықтап қалдым, көмек. Ростик. Гарик. Так, бір бәле, бір бәле, бір бәле дейді. Реально, что ли, просто идешь, эй дейді. Короче, достар, біздерде Гарик қорқып кетіп қалды. Ойбу, өзім ақ қалдым мен, достар. Қорқыныштың бәрі енді басталады, достар, біздерде. Гарик кетіп қалды. Ростик болып өзім жалғыз қалдым. Әрине, Ростик жай жүреді. Мына жер немене бәле? Кітап, кітап. Дверь, я подвал, сюда, сюда дейді. Кеші, ё-моё. Қайға барамыз енді? Подвалға барамыз да. Так, блин, а вот это уже правда странно. Эй, кто здесь дейді? Охраняет, вы это видите дейді. Ешкім көріп тұрған жоқ. Меніңше, астыға кеттік, достар. Астыға барамыз. Так. Подвалға кеттік, достар. Подвалда не бар екен ал? Кән, ой, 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 достар, секіріп кеттік қой. Чё там? Кән, қаяқтасың? Келші. Здесь, я здесь, достан раскопай дейді. Так. Хм, думаю, там кто-то есть. Я этой куче дейді. Цель измена дейді. Раскопать груду камня дейді. Так, не істейміз енді? Хопа. Так, не мынау? Е, анау, ана не ғой? Әй, аты не еді? Бір бәле, короче. Тумба ма, бір бәле дейтін еді ғой. Так, я заберу ее с собой дейді. Қалай аламыз бұны? Так, қалай аламыз, достар? Мхм. Болды, қаштық, достар. Қашамыз, ю. Кетіп қалайықшы, достар. Так. Ема, не болып кетті мынау өзі? Екінші мирға өтіп кеттік па? Так, баллон алып алдық. Е, мынаны, мынау жаңа Блэк Пасстағы не ғой? Так, мынаны басамыз. Нажмите, чтобы закрутить гайка дейді. Басып тастайық. Все, достар, не қылдық? Ох ты, бір қыз келді ғой. Привет, Марк, давно Полина дейді. Не дейді? Оқып үлгермей қалдым ба? Марк дейді. Чё там? Не болды? Так. Е, мынау бір жыл алдыңғы не емес па? Мультик типа андай. Жаңағыдай не ғой мынау? Алдыңғы жылы ма, оның алдыңғы жылы ма, осылар шығып еді ғой. Мынау қыз анау, иә, иә, иә. Е, сүйіседі қазір, мына, міне, міне, достар. Ой, болмай қалды. А, сонда, достар, ана қыз ба Полина деген? Түрі өзгеріп кетті. Мен сонда анау Марк, ё-моё, екеуміз кездестік қой ана қайтып. Е, достар. Мынау алдыңғы бір жыл алдын не ғой? Жоқ, 2 жыл алдыңғы ғой. Или бір жыл ма? 2 жыл. Білмеймін, короче, сондай, достар. Алдыңғы жыл ма, бір білмеймін, сондай алдыңғы жыл ау ше. Оның алдыңғы жыл не болып еді, есімде жоқ, короче. Сол бірдеңке ғой. Полина, прости, но я дейді. Мой медленное настроение, ощущение, будто что не так дейді ғой, короче. Я тоже это чувствую, подожди дейді. Достать свой медальон дейді. Так, да, да, я не выкинул еге в дейді, как собрался дейді. Черт, май тоже ожил. Положи опять началось дейді. Похоже. И нам пора возвращаться в кошмар идем дейді. Кет, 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 қайға барамыз? Гоночный бокс дейді. Ал, достар, не істейміз біз? Жарысамыз ба? Так, достар, біздер де бірінші этапты өткен болатынбыз. Осымен не тоқтатамыз ғой, әйтпесе видео деген ұзақ болып кететін болады, достар. Сіздер бұны уже өтіп тастадыңыздар, по идее, кеше шыққан болатын бұл. Кеше түсіріп үлгермедім, уже бір күнде өтіп тастайсыздар ғой сіздер. Так, тағы не істейміз енді, достар? Комментарийға жазып кетіңіздер, лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіздер, достар. Так, достар, енді біздерде мына жақта ойындар, әртүрлі заттар бар. Оларды істеп тастадыңыздар, по идее, сіздер. Так, бүгінгі видео осы жерден бітетін болады. Сіздермен болған бүгін мен, Фенди. Амандықта кездескенше, қош сау болыңыздар. Давайте.